Интернет-ретмен әуелі ресми ақпар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сауд инвесторларын Қазақстанға қаржы құюға шақырды. Президент Сауд Арабиясы корольдігі консультативтік кеңесінің төрағасын қабылдады. Тараптар екі жақты сауд экономикалық қарым-қатынастарды арттыру мәселесін талқылады. Мемлекет басшысы сауд компанияларының әлемдік нарықтағы мүмкіндіктері мен тәжірибесін ескере отырып, Қазақстандағы жобаларға белсенді қатысуға шақырды. Сондай-ақ Абдалла Әл-Әш-Шейхті екінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Сауд Арабиясы ислам әлемдегі сенімді серіктес әрі еліміздің тәуелсіздігін мойындаған алғашқы араб мемлекеттерінің бірі екенін атап өтті. Жақында ғана тамыз айында мен тақ мұрагері ханзада Мұхаммед бен Салман мен телефон арқылы сөйлестім. Кең ауқымда әңгіме болды. Екі ел арасындағы қарым-қатынас ынтымақтастық туралы. Нақты уағдаластықтарға келдік. Жақында ғана инвестиция және сауда министрі Нұрсұлтан қаласына келіп кетті. Біз нақты жобалар туралы өте жақсы келіссөздерді өткіздік. Екі ел арасындағы қарым-қатынастың болашағы зор болады деп мен ойлаймын. Екі жақтық ортақ жұмыс болу керек. Барлық уағдаластықтарды міндетті түрде іске асыруымыз керек деп мен ойлаймын.